Баршаңызға сәлем қыздар, бүгін сіздермен үй жағдайында майонез дайындаймыз. Жасалу жолы өте оңай, дәмі дүкендегіден әлде қайда дәмдірек болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ендеше кеттік. Ең алдымен бізге өсімдік майы қажет болады. Бір жұмыртқа барлығы бөлме температурасында болуы қажет. Бір шай қасық шекер. Бір шай қасық тұз. Бір шай қасық лимон шырынын. Және де бір шай қасық горчица қосамыз. Енді осындай блендердің көмегімен дәл жұмыртқаның үстінен жылжытпай басамыз. Бізде осылай әппақ болып қоюланады. Осылай толық қоюланғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Осымен біздің үй жағдайындағы майонезіміз дайын қыздар. Бір жұмыртқадан қараңыздар, қандай өте көп майонез шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі просто вау. Өздеріңіз жасап бағасын беріңіздер. Дүкендегі майонезді алмайтын боласыздар. Өйткені құрамы таза, өзіміз жасағанбыз. Дәмі 3 есе дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Оспан Диана.